Павлодар облысында ауыл аманаты жобасын іске асыру мақсатында 1,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл ретте Железин ауданының ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мемлекеттік бағдарламаға белсенді қатысуда. Бүгінде 12 кәсіпкер жалпы сомасы 123 миллион теңгені құрайтын қарыз алып үлгерді. Ауыл аманаты жобасы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін жан-жақты қолдауға және азық-түлік қауіпсіздігіне байланысты мәселелерді шешуге жағдай жасайды. Мемлекеттік жоба ауылдағы ағайынның әл-ауқатын жақсартып, азаматтарды аграрлық және мал шаруашылығы кәсібіне тартуды көздейді. Бастама аясында кәсіпкерлерге жылдық 2,5% бен 5-7 жылға дейін шағын несиелер беріледі. От нашего района участвовало 16 заемщиков, подали заявки на сумму более 190 миллионов тенге. Ауданда 190 миллион теңгеден астам сомаға 16 кәсіпкер қатысты. Олардың ішінен 12 өтінім мақұлданды. Жалпы 10 жеке тұлғалар және 2 ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі бар. Жеке кәсіпкер және шаруа қожалығына 8,16 миллион теңге. Ал әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларға 27 миллион теңге қарастырылады. Кәсіпкерлер қаражатты көп жағдайда жылқы өсіру мақсатында алады. Железин ауданының жері құнарлы, мал шаруашылығын дөңгелету үшін жағдай мол. Бұдан бөлек аудан аумағында жыл бойы мал бағуға мүмкіндік бар. Султан Самарханов жеке кәсіпкер, ол мемлекеттік бағдарламаның игілігін пайдаланып 23 миллион теңге несие алған. Оған 49 бас жылқы сатып алып, мал басын көбейткен. Ірі қара немесе ұсақ малмен салыстырғанда жылқылар қазақстандықтар үшін әрқашан басымдыққа ие жануар. Маған жылқы өсіру ұнайды. Сондықтан жылқы шаруашылығын дамыту мақсатында несие алуға шешім қабылдадым. Жалпы жылқылар жыл бойы жайылымда. Сондықтан оларды көбейту қиынға соқпайды. Стараемся, решили брать именно целенаправленно кредит именно на лошадей. Айта кетейік, Железин ауданда 8 мыңнан астам жылқы, 24 мың ірі қара және 30 мың ұсақ мал бар. Жергілікті кәсіпкерлердің басым бөлігі етті мал шаруашылығымен айналысады. Ақмаржан Қалымбек, Ермек Сапаров, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат, Железин ауданынан.